Тема нашего исследования – применение модели «Перевернутый класс» в условиях дистанционного обучения. Причины внедрения перевернутого класса. Первое – это сокращение продолжительности урока в условиях онлайн-обучения. Второе – возрастные особенности учащихся седьмых классов. И, наконец, содержание НАЭС-программ основной школы, предусматривающее развитие творческой личности с навыками выполнения исследовательских работ. Образовательная модель «Перевернутый класс» изобрели Джонатан Беркман и Аарон Сэмс. Что это такое? Это новая модель обучения 21 века, при которой учитель задает теорию на дом, а в классе дети занимаются практикой. Для такого обучения используют подкасты или аудиолекции, видеолекции. Учитель следит за выполнением практических задач и исследовательских работ учеников. Затем дома ученики заканчивают практическое задание, если не успели в классе. Потом они могут решать тесты на данную тему и изучать следующие темы. При такой системе главная роль отдается ученику, а не учителю. Вопросы исследования. Первое. Как рационально организовать онлайн-урок? Второе. Как модель перевернутого класса способствует развитию навыка высокого порядка? Цель нашего исследования – определить эффективность модели «Перевернутый класс» в усвоении программы учащимися седьмых классов через различные формы организации урока в условиях онлайн-обучения химии и биологии. Задачи. Изучение влияния применения модели «Перевернутый класс» на качество знаний учащихся седьмых классов и разработка методических рекомендаций по перевернутому обучению для педагогов. Модель «Перевернутый класс». Слово «перевернутый класс» в переводе с английского слова «flip». Что означают эти аббревиатуры? F, буква flexible, означает, указывает на обеспечение гибкости времени и места обучения. L, learning culture, означает переход на личностно-ориентированное обучение. I, inertial content, действия по овладению учащимся необходимых знаний и развитию когнитивных навыков. И, наконец, P, professional educator, высокая степень ответственности и профессионализма учителя и непрерывность наблюдений и предоставление обратной связи. Жалпы зерттеу барысында біздер үш әдісті пайдаландық: кей стади, дискреттік әдіс және проблемалық оқыту. Оқытудың тиімді технологияларының жаңа түрлерінің бірі кейстерді пайдалана отырып, проблемалық ситуациялық оқыту болып табылады. Кейс технологиясы – бұл іс-әрекетті оқыту. Іс-әдісінің мәні – білімді игеру және дағдыларды қалыптастыру. Бұл оқушылардың қарама-қайшылықтарды шешудегі белсенді өзінің іс-әрекетінің нәтижесі. Нәтижесінде кәсіби білімді, дағдыларды шығармашылықпен игеру және ақыл-ой қабілетін дамыту жүреді. Дискретті оқыту әдісіне келетін болсақ, бұл оқушылардың іс-әрекеті кішігірім, жеке қосалқы тапсырмаларға бөлінетін процесс. Және оқушы материалды игергенге дейін, олардың әрқайсысы үздіксіз қайталанады. Тәсілдің мәні сабақта оқушылармен бірге оқу материалының құрылымына талдау жасалады. Негізгі білімнің басым элементтерін бөліп көрсете отырып, оқу материалын мағыналы және берік есте сақтауға барынша ықпал ететін салыстырмалы түрде автономды оқыту жүйесін ұйымдастыруға болады. Зерттеу барысында химия және биология пәндерінен осы үш әдіс бойынша бірнеше сабақтар өткізілді. Салыстырмалы зерттеу нәтижесі көрсеткендей, дәстүрлі сыныптағы сабақтарға қарағанда төңкерілген сынып сабақтарындағы білім деңгейінде әдеуір ілгерілеу өзгерісі байқалды. Зерттеу нәтижесі бойынша қорытындыға келетін болсақ, үйдегі эксперименттер оқушылардың зерттеу жобаларына қызығушылығын арттырды. Екіншіден, интерактивті және анимациялық құралдар оқушыларға практикалық дағдыларды үйретті. Сондай-ақ, теориялық материалмен жұмыс істеу және сыныптағы тапсырмаларды орындау оқушылардың қабылдау дағдыларын нығайтуға және есте сақтау қабілеттерін жақсартуға көмектесті. Әдістемелік ұсыныс: әр оқу бейнесін және материалдарды нақты нұсқаулықпен сүйемелдеу, өзіндік жұмыс материалдарға тапсырма беру, сабақтарда оқу тақырыбы бойынша білімді бекітудің әртүрлі тәсілдерін қолдану. Зерттеудің болашақтағы даму бағыттары: төңкерілген сынып жағдайында оқушылардың жайлылық аймағын зерттеу, аралас оқыту модельдерін қолдану.